айтар айтпас ақпараты араласқан тағы бір апта аяқталды сейсенбідегі сүйінші жаңалық қазақстанда тағы бір қала пайда болды жаңа жылдағы жаңа қаланың атауы алатау президент қаулыға қол қойды ал сарапшылар ауылдың ауданға, ауданға ауданның қалаға айналғаны еліміздің даму үшін қажет қадам деп отыр атауы алатауға ауысқан жетіген ауылы алматы облысының іле ауданында орналасқан бұл бақуатты аудан экономикалық қуаты жағынан ұлтау мен абай облыстарын қосса да оқпой бойы бозып тұр себебі орталық азиядағы темекі индустриясының орталығы саналады Бұлтыр табак магнаттары облыс бюджетіне 150 миллиард теңге салық төлепті неге инвесторлардың барлығы осы іле ауданына құмар себебі логистикасын лайық көреді Ауданда республиканың оңтүстік шығыс облыстарымен және сібір аймақтарымен байланыстыратын темір жол және автомагистральдар басып өтеді қазір алатау қаласының 25 мыңға жуық тұрғыны бар егер маңындағы жаңарына, еңбек құйған елді мекендерін қоса алсақ халық саны 50 мыңнан асып жығылады қала статусы жаңа кеңселер мен жұмыс орындарының ашылуын тездетпек сонда алатау тұрғындары алматыда емес өз қаласында жұмыс істей бастайды бұл контрмагниттік бізде ыыы ә, тұжырым деп аталады контрамагниттік көзқарас яғни бәрін бір үлкен қала алматыға тоқта бермей соның маңындағы елді мекендер ол ыыы ә, алатау қаласы болады ол гейт сити ол қонаев болады одан кейін қаскелем мен талғарда осы статусқа қосылатын болады олар өз ә, жаңағы тұрғындарының өзінің орбитасында ұстап қалу сол жерден жұмыс орнын тауып беру контрмагниттік урбанизация дамуы бізде қарастырылған соның бір кезекті сатысы деп атауға болады